жастар 18-ші есеп, берілген функциялардың анықталу облысын табыңдар дейді. Бізде түбір астында бөлшек беріліп тұр, иә. Жалпы бізде түбір астындағы санның анықталу облысы қандай еді? Мысалға, үстін бөлек алатын болса, x минус 2-ні бізде түбір астында болғаннан кейін ол үлкен немесе тең 0-ден деп аламыз. Ол не деген сөз? Ол дегенім, мына жерде үстінде 0-ге тең нәрсе сан, то есть, либо 0-ден үлкен сан тұра алады деген сөз. Бірақ ешқашан минус сан тұрмау керек дейді. Сондықтан біз осындай шарт қоямыз. Мына x минус 2 міндетті түрде либо 0-ге тең болу керек, либо 0-ден үлкен болу керек деген шарт қоямыз. Мына осы шартты шешетін болсақ, x үлкен немесе тең болу керек 2-ден дейді. Яғни мына жерде міндетті түрде 2-ден үлкен сандарды қою керек деген сөз. Либо 2-нің өзін қоямыз, сонда 0-ге айналып кетеді, либо 2-ден ары қарай 3, 4, 5 плюс шексіздікке дейінгі сандарды қоямыз. 2-ден төмен санды қоймаймыз. Неге? Себебі ол минусқа айналып кетеді. Ал квадраттық түбірдің астындағы сан минус сан бола алмайды деген сөз. Түсінікті ғой, иә? Так, бұл алымы бойынша. Енді бөлімі бойынша x плюс 3-ті алатын болса, бұл жерде де түбір астында тұрғаннан кейін ол үлкен немесе тең болу керек, дұрыс па? Бірақ та бізде мына жерде тағы екінші шарт бар. Бұл бөлшектің бөлімі ешқашан 0-ге айналып кетпеу керек. Сондықтан мына тең деген нәрсесін жазбаймыз. Ол міндетті түрде тек қана үлкен болу керек 0-ден деп айтамыз. Бұл жерге теріс санда тұруға болмайды, себебі түбір астында тұр. Бұл жерге 0-де де тұрғызуға болмайды. Неге? Себебі санды 0-ге бөлуге болмайды, білесіздер. Бұл жерде тек қана 0-ден үлкен сандар тұру керек. Міндетті түрде қатаң түрде 0-ден үлкен сандар болу керек деген шарт қоямыз. Так, сонда бізде x мына жерде ары қарай шешетін болсақ, міндетті түрде үлкен болу керек минус 3-ден дейміз. Яғни минус 3-ден жоғары сандардың барлығын қоя береміз деген сөз. Минус 3-ті қоймаймыз. Қатаң беріп тұрқ, я? Минус 3 кірмейді деп тұрқ. Неге? Себі минус 3-ті берсек, бұл 0-ге айналып кетеді. Ал бөлшектің бөлімін ешқашан 0-ге айналдыруға болмайды. Мана енді осы шартты шешетін болса, так, біз бірінші минус 3-ті белгілейтін болсақ, минус 3 қатаң таңба беріліп тұр, сондықтан менде ашық нүкте болады. Екіншісі, менде 2 беріліп тұр. 2 дегенім боялған нүкте, себебі бұл таңбам қатаң емес. Мен минус 3-тен үлкен болу керек деймін, яғни минус 3-тен плюс шексіздікке қарай жүремін. Ал мынау менде 2-ден үлкен болу керек деймін, яғни 2-ден плюс шексіздікке қарай жүремін. Келесі екінші есеп, бұл жерде де дәл солай. Алымын минус 2x плюс 3-ті үлкен немесе тең болу керек 0-ден дейміз. Бұдан менде минус 2x үлкен немесе тең болу керек минус 3-те. Таңбаны мына минус 1-ге көйтіп жіберетін болсақ, таңбамыз ауысып кетеді, ол кіші болу керек 3-ден дейміз. Бұдан x кіші болу керек 3-ті 2-ке бөлетін болса 1.05 болады. Екінші астындағысы x минус 2-ні міндетті түрде үлкен болу керек 0-ден деймін. Бұдан x үлкен болу керек 0-ден дейміз. Енді осыны біз салатын болсақ, бірінші менде 0 жүреді, таңбамыз қатаң болғаннан кейін ашық нүктемен белгілеймін. Одан кейін 1.05 жүреді, ол менде боялған нүкте болады. Так, мынау менде 1.05-тен кіші дейді, яғни мен минус шексіздікке қарай жүремін. Ал мынау менде x үлкен 0-ден дейді, яғни мен плюс шексіздікке қарай жүремін. Сонда менде жауабы болады. Так, 0-ден 1.05-ке дейін. Так, келесі үшінші есепті шығарып жіберейік. Үшінші есебіміз, так, y тең болады түбір астында 3x минус 4 бөлінген 2 минус x дейді. Так, бұл жерде де 3x минус 4-ті үлкен немесе тең болу керек 0-ден деймін. Бұдан 3x үлкен немесе тең болу керек 4-тен. Бұдан x үлкен немесе тең болу керек, так, 4 бөлінген 3-тен. Келесі 2 минус x үлкен болу керек 0-ден. Бұдан минус x үлкен болу керек 0-ден. Ойбай, 0-деп бұнға минус 2-ден. Таңбаны ауыстырып жіберетін болсақ, минус 1-ге көбейтек, сонда таңба ауысады. X кіші болу керек 2-ден дейміз. Так, бұны жазықтыққа салатын болсақ, 4-ті 3-ке бөліп көрейікші, қанша шығады екен. 4 бөлінген 3 дегенім ол 1.13, яғни бұл 2-ден кіші екен, иә. Яғни мен бірінші 4 бөлінген 3-ті белгілеймін. Бұл менде нүктеміз боялған нүкте, одан кейін 2-ні белгілеймін, нүктем ашық нүкте. Так, мынау менде надан үлкен дейді, яғни плюс шексіздікке қарай кетемін. Ал мынау 2-ден кіші дейді, яғни мен минус шексіздікке қарай кетемін. Екеуінің қиылысқан жері тік жақшамен 4 бөлінген 3, бұл менде боялған нүкте, және 2-ні жақшасы жай жақша болады.